IBF, IBO және WBA версиялары бойынша аса ауыр салмақта әлем чемпионы Энтони Джошуаның жаңа ермегі туралы сан басылымы жазыпты. Боксшы әлемнің бірінші ракеткасы Энди Маррейдің ықпалымен тенниске бет бұрған. Британ спортының қос жұлдызы бағасы 35 000 фунт тұратын жаңа Jaguar XF Sport Break көлігінің тұсаукесерінде жолығыпты. Джошуа украин боксшысы Владимир Кличкодан тартып алған чемпиондық белдіктерін тағып келсе, Мари өзінің жаңа досына Уимблдондағы олжасын көрсеткен. Кубоктың көшірмесі судай жаңа Егуармен Англия бойынша сапарға аттанды. Бұл жүлде жасанды болса да, оны ұстата салу қиын екен. Бірақ мұны күллі Англиядағы теннис мектептері мен клубтарының оқушылары көзімен көріп, қолымен ұстайтынына қуаныштымын. Кубокты көріп желпінген олардың жеңіске деген құлшынысы бұрынғыдан да арта түсеріне сенемін. Дейді Мари. Кортқа келген Джошуа жиылған көпшілікке теннис ракеткасын қалай меңгергенін көрсетіп, баршаны тәнті қылды. Энтони Джошуа биылғы қараша желтоқсан айларында рингке оралады. Аса ауыр салмақтағы дивизионның жаңа көсемі ежелгі қарсыласы Владимир Кличкомен қарымта матчын өткізеді. Golden State Warriors ұлттық баскетбол қауымдастығының плей-офф сериясында жеңіске жетті. Калифорниялықтар өз алаңында Cleveland Cavaliers-ты қабылдап, 129-120 есебімен басым түсті. Лиганың жаңа чемпиондары туралы Bleacher Report жазыпты. Бұл жолғы матчтың басты батырына айналған Кевин Дюрантты анасы айналып толғанып көрермендердің жүрегін елжіретті. Өйткені алғаш рет қауымдастық чемпион атанған спортшы финалдағы ең басты ойыншы деп танылды. Ол осы маусымның алдында Оклахома Сити Тандерден Голден Стейтке ауысқан еді. Кливленд ойынның басында 4 ұпаймен алға шыққан еді. Алайда екінші 12 минуттықтың орта шенінде жауынгерлер ойын тізгінін өз қолына алды. Арадағы айырмашылық 17 ұпайға жетті. Әр минут сайын Голден Стейт өзінің басымдығын арттыра түсті. Соңғы 2 минутта ойын нәтижесіне әсер ете алмады. Қонақтардың үздік ойыншысы атанған Леброн Джеймс матчтағы нәтижелі ойыншы деп саналды. Допты 13 рет қақшып алып, 8 рет әдемі доп берген ол 41 ұпайды еншіледі. Бұдан бөлек Джеймс лига тарихында трипл-даблмен ерекшеленген алғашқы ойыншы саналды. Калифорниялық клуб бұл чемпиондық атақты өз тарихында осымен 5-ші рет иеленіп отыр. Криштиану Роналду испан прокуратурасына наразылығын білдірді. Айта кетелік, Испания прокуратурасы Роналдуды 14,7 миллион евро салық төлемеген үшін кінәлап айыптаған еді. Реал мен Португалия құрамасы шабуылшысының заңгері Антонио Лобо Хавьер бұл дауға қатысты спортшының үстінен түскен талап арыз туралы өз пікірін былай білдірді. Криштиану жағдайдың мұндай боларын күтпеді, сондықтан ол мұның әділетсіздік екендігін айтады. Ол өз табыстарын жасырған емес, шамасы испандық салық органдары кейбір тұстардан күдіктенсе керек, бірақ Роналду ешқандай заңды бұзған жоқ, мұны нақты айта аламын. Марка басылымына берген сұхбатында заңгер Хавьер осылай дейді. Заңгердің сөзінше, Лионель Мессимен салыстырғанда Роналду өзінің табыстарын жасырып қалмай толық көрсеткен. Мамыр айының соңында Роналдудың өз еркімен 6 миллион евро төлегені туралы хабар тарады. Футболшы қылмыстық істен құтылу үшін осындай қадамға барған көрінеді. Forbes журналы 2017 жылдың табысы ең көп атлеттердің есімін жариялады. Биыл әлемнің ең бай адамдарының қатары тек музыканттар мен жазушылардан ғана тұрмайды. Бұл жолғы тізімге әлемдік спорттағы 2 мега жұлдыз қосылды. Жыл сайынғы рейтинг нәтижелеріне сүйенсе, Криштиану Роналду мен Леброн Джеймс өзге әріптестерінен ең көп ақша тауыпты. Мадридтік Реал мен Португалия құрамасы үздігінің табысы канадалық хип-хоп орындаушысы Дрейктен бірнеше миллионға кем болған көрінеді. Футбол жұлдызының табысы 93 миллионға жеткен. Мамандар Криштианудың байлығы алдағы уақытта еселеп артатынын айтады. Былтыр қараша айында ол Реалмен жаңа келісім шартқа отырған. Кливлендтің баскетболшысы Леброн Джеймсте бір жылдың ішінде миллион долларлап табыс тапқан бай спортшыға айналды. Ұлттық баскетбол қауымдастығы жұлдызының жиған тергені 86 миллион евроға жеткен.